ал енді мына қалкен, қазір енді сен осы ата жолына да қамшылынып меңгерсем деген ниетің бар, осымен үшінші рет келіп отырсың, еңбегің мына қамшы тазалануға. Жалпы енді сонда қабасқан қамшы туралы, бақсылық меңгеру туралы біраз енді сұрақтарым болды, бірақ соның көпшілікті естісін. Бұл оңай нәрсе емес. Бірінші, қазір мына бақсылыққа қандай адамдар лайық деген бір менде де өзімде бір көп тәжірибеден бар. Мысалы сенің енді бір жағынан сен мына жүріс тұрысыңмен сенің бұрынғы өмірің өлсек, саған енді шынында сен бақсылықты меңгеріп кете аласың. Ал енді сен өзің сияқты жігіттер көп, оны тегінде ата бабалар бақсы болған соң түсіріп жатады да, бақсы болған пәле болған олдайды, мен атам мынандай болған, түген болған деп. Әсіресе мынау көп сондайлар бір жақсы нығметке бергенде атаған біреулерге айтқан қаламның ұшымен күн көріп жүр, біреулер тілінің ұшымен көріп жүр, жаңа тамада неше тұрып, біреулер жазушы болып, біреу анандай сондай, біреу басшы болып. Бірақ соны мен байқағаным, мына бала кезде еңбек етпеген, ауыр жұмыс істеп ет берғанма, бәрі ана бақсылықты меңгеріп кете алмайды. Себебі олар орта деңгейі тоқтап қалады да, адам өзі спортта болады, жүгіріп келе жатады, екінші тынысын асылады, сосын ең ана неге мәреге жететін кезде бүкіл күш қуатын таусылады. Бірақ сол кезде ана өзінің намыс қалай да мен жетемін деген құламай сондай бір не болу керек та. Сөйтіп ондай сенде бір қосымша сондай өзіңді өзің қайрайтын нәрсе болмаса, сен ана мәреге жете алмайсың, жолда құласың. Мен енді армияда болдым, көп мына спорттың жан жақты нелерін көрдім ғой. Сонда адам енді сол кезде армияның өзін таң қалатын, сен қай жақта тәрбиеленгенсің, бұл қалай сен дәуіне құлап жатқанда сен соны күліп жүресің деп. оған біз не бала кезінен әке шешемізді ауыр еңбекке салды да, жер қаздық, бақша қаздық, ылғи бүкіл мына студент кезінің өзінде де үйге барып сыпырғы буып, ана әке шешемнің бақшасын алып, малын алып, өз ақшамды сөйтіп тауып кететін еді. Ал міне керек па, мынаны істе дейтін тұғын да, сонда ақша алып кетесің дейді. Мынаны сатам, мынаны неғылам, мына сөйтіп бізге кәдімгі демгі сияқты аккорд бір нелер беретін. Соны өсті да, соның бәрі маған армияның кезінде пайда болды. Кейін қарап отырсам, қазір мына осы қамшының кезінде де қазір жасым сол 60-тан асса да, қазір сол бала кездегі менің қуатым соған қайтып келіп кәдімгі жалғанып жатыр да, сол дұрыс болды. Енді кейбіреулерді көрдім қамшы ұстағанда, бір 5-6 адамнан кейін ол алғына бастайды бір, сонан кейін сосын ана өзінің ет бауында тұрған арам нелерін ішіп қалғаннан кейін көбісі өзі сол арамды жинап алады да құлайды неге. Қазіргі жағдайда саған енді қалайда көп еңбек ету керек. Енді саған енді еңбегіне, сен енді бала кезде көріп тұр еңбек еткенің, адам жүріс тұрысынан белгілі болады да, көп қимылдайтын. Сосын мына тамаққа дегенде ең бірінші мынау бақсылықты меңгеру, ең бірінші мынау қазіргі жағдайда тамақпенен нәпсі. Өзін өзін тыю болғанда, енді осыны біз енді ұзақ уақытты өстік қой, бірақ кейіннен бірте бірте келіп сол аз тамақпен де жүріп ауылда өскендік ма, соған үйренгендік. кейін мына тағы бір нәрсе, мен енді бұрын енді сыртқа шыққанда бір демалғанда былай әйтеуір бала жасайды, жаңағы оқы дейді ғой, сондай сондай жасап жүрдім да, бірақ енді бір нәрсені қағып алдым. кейіннен осы неге келген кезде адам өзіне өзі тамақ істеуді менен сол маған бір жаңағы қарақалпақтың бір жігіті келіп құрбан солай деп, аға сізге аталар айтып жатыр, өзі сондай қалғары тамақ істеуге қой дейтін да, соны көрсететін да, мынау палауды былай жасайды, мынау былай жасайды. Сол мен қазір мені құтқарып жатқан. Себебі неге, мына тамақ қазір көбісінде еркектерді құтқарып жатқан. Сен қандай жағдайда болсын дәретсіз жерден тамақ істеу керек. бір ертең енді арасында уақытта келіннің бір етек кір келеді, осындай қайыздап келіп қалған кезде сен еш уақыттан қолыңа тамақ ішпеуің керек. Өзбектерде оңай да, өзбектер не бар, еркектер істейді олар, әйелдер істейтін болса айтады, мына мен әйелім қайсы тонтонтынына осынымен таза дәретпен жасады десе жейді, болмаса жемейді, мына дұрыс. көбінесе еркектер. ал қазір енді бақсылықты біз соған келіп тірелдік. егер сен өзің үнемі қазір қарасаң, менді өзім істеп жүрмін да тамақ, өтпесем болмайды. мен ана өзім істеп ішпесем, өзім не қылмасам, басқа біреу араласып кетсе, мына сендердің иістеріңді онан жоғалмай қалады да, мен сенің есімін қайтадан құрыптан өзім жүктеліп аламын. қазір тамақ арқаған дейді. міне сондықтан тамақ жағында кеше анау жазып жатқан кімнің жеңістің анау қолда бір қамшы ұстағысы келіп жүр ғой, бірақ ол өте әлсіз да,
Бала кезінде қалай тәрбиеленді? Ол ана жерге құзырда барған кезде алып жұртпен бірге оның бәрі немен көрді? Адам өзі сол жерде ораз деп жүруге болады да. Кешке өзінше бөлек жеуіне болады. Мен сендерге қосылмаймын деп отырмын болады. Қалай да бір 5-6 күн 10 шақты күнде атқаруға болатын еді да. Мен жолда да жүргенде сол. Одан пойызда кез келген тамақ деген доғарасынан бұл бірінші шарттар енді. Мына тамақ ұмытпай сосын өзіңді өзіңді жаңағыдай үнемі өзің қайрап жүруің керек. Сосын енді кейін мына енді Құдай қаласа сен енді қаншаға қан түскеннен кейін оның тағы бір несі болады сен ана неден былай қалай айтқанда өзің мүмкіндігінен асу дейді оны мүмкіндігінен асу спорт сияқты да ертең сен өзің түсінесің ана өткен қазір сен мына құранды көбірек оқуың керек намазыңды үзуің керек сен бой ұрысыңды өзіңді тазалауды осы уақыттан сен меңгеруің керек жетіп көруің керек әйтпесе сен қазір оны жұртты қамшылаған кезде бұрып қамшыменен кәдімгі көп қой қамшылап ол кәрімет бол ондай болмайды сен ана сонда сана шыққан ешті өзің аласың сезіп тұрасың өзің жүктелесің өзің кейін түсінесің бір екі үш адам қамшыласаң ауырлай бастайсың мазаң кетіп шаршайсың мен өз басым соны өткенімді өмір күндіз ұйықтамайтынмен бір күн күндіз ұйықтап кеттім бітті мен қартайып келген екенмін десем сөйтсем анау қанша мен жұмыс істесем де шаршап өлмейтінімді ана қамшыдан қайта мен екі есе шаршайтын болдым мына қуандық деген бір кісі болды үлкен кісі 66-та түрмеде қызмет істеген сондай бір кісі еді да сол айтатын ол тіп тік жүреді анау ой ол деген ештеңе емес деймін мен қанша адам болсын қамшылай беремін дейді да сөйтіп жүрген кезде алматыда ғой бір күні неге керуен келді енді бір күні керуен келді де сөйттіп ана автобустар бұзылып қалды 17 адам алтыда оны енді анау автозаттары бішкекте екен соны шопыры алды да сол бішкекке кетті соны алып келемін деп апаратын сонан келді да олар енді үйде жатқаннан кейін мен жаңағы айттым қойбеке енді сіз енді қамшыланды екі мезгіл деп екі мезгіл енді 17 адам екі мезгіл қамшыласын 34 болады ғой 34 рет қамшыға түсті ең ерте сосын келіп айтады ертең тоқа дейді мен бұндай жағдайды өмір көрген жоқпын өзі мына қабатты үйде тұрады өздеріңе соған дейді ана үшінші қабатта өздері ордалары бар соған дейді ана баспалдақтан мен еңбектеп шықтым дейді шыға алмадым дейді ана баспалдақ аяғым бәрі әлгі мен күлдім міне өзіңнен өзің асу деген сол ана міндетті түрде сонан өтуің керек ертең сенде сондай жағдай болады көбісі сондайдан қорқып кетеді міне жоқ оны өтеміз ал сонда жинаған мына ауырлықты қарап сол аллаға тәуекел қылу керек та сен сонан жинадың ғой ойыңа ең көбін жинадың сонан енді тазарасың алла тағала саған дем береді соны тазаруың керек сонда ең сен соны көбін жинап сонан тазарып өттің ба енді қалған уақыттарда сен енді 4-5 адам 10 шақты адамды қамшылау деген түк те болмайды да жеңіп жүресің тез тазарасың сен анадан соған қорқуға болмайды анадан өтуің керек қалай тазарамыз ана өткен өзіңді өзің 20 адамды қамшыласа өзіңді өзің өлімге ұсынғанмен бірдей ғой көрдің ба ертең ана әуелі сен мысалы қандай ауру келсе сол аурумен сен жүктелесің үнемі сонымен ауырып отырасың солай аруақ соны жетелейді бірақ енді бұның тағы бір қиындығы бар негізі ол қиындық неде тұр бұл қиындық мына құраннан сұрайтын мына аққуда тұр негізі құраннан сұрайтын аққу болу керек сол құраннан сұрайтын ол сол қателік жіберді ма сені қоса құлатады менде осындай жағдай болды жаңағы бір үлкен сол кісінің жұбайы болды аққу еді енді әйелім неге кетіп қалды керуенге соған түркияда оқып жүріп біреу төбелескен ба балдасанын соны көтеріп ауырған екен ана соны алып келді ана зорға жүріп келді де үйге жай мен аяғым баса алмайды мынаны буын буындан ұстап тұрамын ғой сосын құраннан сұрадым қамшы деп айтты деді да сол кезде мүмкін қолын байлап қойған жоқ қамшылай бер деп айтты енді ананы бүйтіп қамшын тигізбем маған алайып бір қарады орысша сосын бір кезде ты че деп маған көтерілді бір кезде мен ана қызып көріп тұрмын анау кәдімгі неғығанда мүсірейіп күн ғой ана буындарының бәрі созылды ұзын жігіт болды да мен ана ұзындығына қарап тұрмын ғой сөйтсем мен анандай тұрамын 1.5 ба 2 метрде тұрған мен періп келіп жүргенде қолы қалай мұрныма жеткен мен мұрным қисайды жұрттаның болмайды енді ана мен андап тұрмын ана тартып кетсім ғой анау көтерілгеннен кейін ана аққу қашып кетті ал бұрын әйелім не істейді ей не істеп тұрсың тартады анау көңілін бұрады сол кезде мен қамшымен ұрып үретінмін қатты репканы бір не қылсам қамшы тартып жіберсем ол отыра қалады бірден
несі жыны ғой. Мына осындай жағдай болды мен. Өйстіп таяқшымын деп уақыттарым болды. Сондықтан да ана ақ бол сөйтсем, ана ол Құраннан түсіп тұр екен, "Уай өл, сендер ана көтеріп кететін, қолаяғын байлап қойдыңдар, сөйтіп барып қамшылаңдар" деген ғой. Оны соны ауырмаған. Бұнда осындай ана қазіргі жан соның көп деректерде бірінші сырқат белгісін қойып алып, Құраннан не түсіп тұр, оны қалай өлтіріп, осыны сен егер де меңгермейтінің сондай болмаса, ақ болмаса, сондай ордада, таза орда болып, сол ақ бұл сол өзін өзі жауапкершілік болмаса, сен бәрі жеңесің мінекей. Енді осындай жеңіп кеше құнардан мынандай болды менің басым. Анау неден сендер анау оқшата ордасында болдыңдар, біз Сүлейменшаның ордасында болдық қой. Сол кезде келіп те саған кімнен Оралдан келген аққулар ана неге Россияға хабар берген, Россиядан екеуі жетіп келген, келгенде олар шалбар жалаңбас Қызылордаға түскенде сол жерде моншаға түсіп, сөйтіп барып бізге есіктің алдына келіп орамал тартқан ғой. Мен білмеймін оны. Сонда соңды сөйтіп келіп тұр, болмайды деп қайтарып жібергені болатын еді да. Енді ана үйге кіргеннен кейін ол туы Россияны іздеп келіп отқаннан кейін қарашы, соның бәрін түсіндірмеген, осының бәрі ана әбілестің салғаны ғой. Біріне өзімізді айтып салып тұр ғой. Енді келгеннен кейін жарайды деп мен тәуекел. Бұндай жағдайды мен Ержанды қосым керек еді да. Ержан келмей қалды. Онда ана көрдің бе, сезім пайда болды да, ана қорқыныш салып жіберді де, оған қысыл тауып алды, жұмысым жібермей жатыр деді, ұйықтап қалды, келмей қалды. Енді амал жоқ, мен қалды. Маған қамшылау болмайды оны. Оған мысалы сендерді қамшыласаң ештеңе етпейді, сендерді мен оңай тазартып аламын. Мені кім тазартады мінекей? Амал жоқ, соларды қамшыладым. Ал соны ажымдан көрдің бе, анау сазық ес, оны өзімді өзім әйтеуір қайта қайта сөйтіп жаңағы дәрет алып бүйтіп, енді алла тағаланың берген бір қорғаны бар ғой, соны сөйтіп жүрген кезде тағыма бір күні қарасам жаңағы Құранға қолым келмейді қасында біреу. Неге қолымды қоймайсың десем, маған болмайды дейді. Енді соны қамшыған түсіндім. Сонда етек кіріп келгенің өзінде де ол қамшыдан алып жатқан. Көрдің ба? Енді менен ол енді ол сол өрісіндегі сендерге қосылмайды, алла тағаланың сендерге қосылуға болмайды ол өрісті, көрдің ба? Енді мен соны әйтеуір батада түсті, қорған салып тұр саған деді. Сен өзіңнен алып тұр. Бақсылар келді. Енді ол тылсымда үлкен арпалыс болды. Бұл сонда оны кім жіберді? Соны ең сенімді осыдан сол қателікті сол аққуымыз жіберді. Ол қалай жіберді? Ол да солармен араласты, бірге не қылды, әйел адам байқамай қалды. Содан кейін тағы Құраннан мұны беріп түспей қалды. Жауап тастады. Оны жауап тастады мінекей. Міне осындай сынақтар міндетті түрде болады. Бірақ енді бұл сынақ неге? Бұл сынақ саған түседі. Ол аққуы да емес оны. Қалай да қазіргі үрдістің мақсаты сенен бақсылыққа бет алуда сені құлату болады да міндетті түрде. Анау аққуың болсын, әйелің болсын, басқаң болсын, бар мақсат сен болады. Сені құлатса қалғандарды ана құлату болмайды. Сондықтан сен енді сен ағылы болмаған кейін ақыретке кеткеннен кейін келіскенде тоқ берген саған енді амалатын ешкімге сенбеді. Сонда әйелме десем бе деді. Құдайға сен, өзіңе сен деді. Соны мен енді әрі қарай жеттім ғой, неге олай деді. Сөйтсем оның мақсат ауылдың айтқанында осындай жағдайлармен көрдің ба, қалай да сені кезінде соның бүкіл барлық ана аққулар, кәрамат солардың бәрі жүрді ғой, соларды бір біріне ана айдап салып, әбілес сол әйелдер арқылы сөйтті де ақылды құлату керек болыпты да. Ағылды құлатты ғой солай, мінекей түсіндірді ғой. Қалай да ағылды алдау керек болды, ағылды құлату керек болды, оны бұзу керек болды. Не ата жолым соны ағыл тоқтағаннан кейін, кеткеннен кейін ата жолының бәрі бұзып болды мінекей. Осындай сондықтан бұл жерде міне мына бақсылықпен бірге сен жауапкершілікті аласың, сондықтан абай болу керек. Осыны енді мына қамшылардың түрін міне мына қамшыны алып отырған қара қамшыңды өзінесің, мына қамшыны айыр неден алыпты? Қаримолда Баянбай атаның басынан алған. Бұл өзі ол мынандай емес. Ол айтты, мынау деген аю қамшы саған лайық деп келген ғой, тобылғы сабап қарап отырсаң деп. Мен осыны астынан келгеннен кейін алдында бұны өзім қайтадан өрдім. Көңілі қонбатты, жұмсақ қылып мына қаттығы жүріп жұмсақ қылып өрдім, бағын шашақтар салды мынанда қайтадан жұмсақ қылып иә. Сөйтіп қолым осыны қамшылап жүрдім. Енді қарап отырсам бір әдемі қамшы сияқтымын. Осыны қамшылап жүрдім де қайта қайта көрсетеді түсіме. Түс көремін де ақ қамшыны ұста дейді да, ана отырған аққа сабы ақ қамшыны ұста дейді. Соны алдым да соны бұл неге дедім де, ол ақ қамшыны енді осындай қамшы ғой енді ұстап енді өзім келіп қамшылап көрсем анау өзім қамшым жеп жемін әңгіме айтып тұр да.
содан кейін қайтып мынаны ұстаған жоқпын деп. Сонда не, мынау қамшының да өзін тоқыған адамның, қамшының өзінің де өзін киесі болады. Кие адаммен бірге жүреді қамшы. Қандай адам, мынаны тоққанда жас бала тоққанша мынаны көріп жүрген. Бірақ енді ол өзінің ақпақсылы сондай жоғары дәрежеге жетпегеннен кейін, содан кейін оның қамшы. Міне қазір сендерге тек қана өзіне қамшы жүретін, сонда қамшы кез келген қамшыны ұстауға болмайды. Енді мына қамшының өзінің қара мінезі бар. Қазір мынандай қылып екі айырып шығарып жатырмын. Қарлығаш керек. Иә, қарлығаш қылып. Бұл оны пайдаланатын не болатын. Сондықтан қазір біз алдау керек. Міне, мынау әбден қазір қарасам мынау енді тоз, мынаны әдеп пайдаланып дегенде қарға қорқып кетті. Мынау қамшы деген бір бөлек қой деп. Ең қараса мынау жеңілдік болды өзін. Бірақ бұнда не бар? Мына қамшыны енді сен осындай пайдалан, енді біраз уақыттан кейін мынау өзі жеңілдеп қалып, бұған үйреніп алды мына қамшыға, енді көніп шыға шығай. Бұл қамшыны сен біреуге бересің. Бұл қамшыны я анау басына жастанып жатады, неге соны емге пайдалануға болады. А сен өзің ұстаған саған болмайды. Сенің кейін шәкірттеріңе болады. Солай-солай келе береді да. Сөйтіп үнемі қамшыны ауыстырып отыр. Сонда әр қамшының қарасын өзі көрмей, саған ауыстырып мінезі бар ана. Кейде ана сен бір қамшыны қамшылай берсең, анаған үйреніп алады да, ана қамшының өзін үйреніп алады. Алдап тұрады, шықпайды. Сол кезде дереу ана басқа қамшыны қосып жібересің деген. Сондықтан міндетті түрде үш-төрт қамшы болу керек. Сөйтіп оны біраз уақыт пайдаланып ауыстырып отыру керек. Мына қамшының да бір өзінің сондай киесі бар. Сосын енді оны қамшының киесін дәретсіз адам ұстамау керек, орда тұру керек, орда таза болу керек. Енді бұл жерде бірінші орда. Қазір енді сен қамшы ұстап қандайдың кез келген жерден қамшылау болмайды. Қазір көп қателігі ата жолында мына қасиет меңгерім деп ол жұрттың үйіне барып қамшылап жүр. Көп жұрт қан сондайлар. Олардың бәрі олар бақсылық емес, олар қайта бір бірін ауыстырушылар. Олар кез келген көшеден қамшы сатып алады да соныменен бұны мына қамшылардың өзі мысалы зікірмен дем салынады мұны. Мынаны әдейі не қылып қойдым, оны анда-санда пайдаланамын да ол алыстан. Бұлар әбден зікірмен дем салынады, тұрады. Я болмаса біз әулие әмбиелердің басына барып қойып аламыз мінекей дем салады. Сондықтан мына бұл қамшының бағын білу керек. Ал анандай жағдай кез келген жерде қамшылау ол үлкен зиян. Мен оны өзім басымнан өтті. Қарасайтадан келе жатып қос қараңғыда жүреміз ғой Алматыдан. Тоқтатты Бәйдібек ата ордасында тоқтадық. Сөйтіп жатқан кезде бір қыз, бір келіншек пе, әйел ме ана құлап екен, эпилеп не ғой қояншық. Сөйтіп бәрі сөйтіп ана ұқылап, ұқылама қолымен ұстамаңдар деді. Қамшымен қамшы бар еді, мен қамшымен алдымнан тартып жібердім де өйтіп. Болды деп. Сөйтсем кейіннен маған ескертіп түседі, енді қайтып оны жасамын деп. Енді ана орда дұрыс емес, қаншама адам өзі дәретті не жоқ, біз өзіміз оны алдың ордасында ондай жоқ қой. Мен ақыретті ана ордан алып барып, қамшыны бір бүлдірдім, өзім өзімді бір бүлдірдім мінекей. Сондықтан қазір енді саған ең басты осындай қағидаларды жетік меңгеруің керек. Сосын енді әр адам мына саған керек нәрсені Абай атамыз айтқан, сен әуел бірінші олардан сүй, сені махаббатынан жаратқан. Махаббаттың соны адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, осы үш сүй дегенде. Қазіргі күнде менде ана иманды болсын Дана хан деген шәкіртім болып, оны көбінесе ана шайтан деп жек көретін де ана әйелдердің несін қалауын. Мен айтамын соны алып таста, сені болмайды ана қамшыға келгенде. Сондай келеді аққу не болса патырлап сабап тастайды да, сосын ол келмей қалады. Ашуменен біреуді қамшылау болмайды. Біреуге сен ол қайда сені үйренуім керек та, сені сыртыңнан жамандауы мүмкін, сен неше түрлі айтуы мүмкін, саған қарсы шығуы мүмкін, бірақ сен соны мына ордаға қамшыға келгенде сен алып тастауың керек. Егер де сен онда кішкентай ғана ашу тұрса, ана ерексізсіне мен көремін деген болды. Анаған сен ана өзің қара қуатыңды беріп жібересің. Сенің бойыңда бәрі тұрады ғой ана, көрдің ба? Сен өзің ашуыңмен бірге өзіңде қара қуатыңды бересің. Одан сайын төмендейді не қылып жібересің. Иә, онда шошытып жібересің, басқа сондай бір жағдай болуы мүмкін. Тағы бір сұрақ. Сондықтан мына ордаға келгенде қандай келісім, сен Құраннан сұрадың ғой, соны сен махаббат болу керек те, ол адам тек Алла тағала осы жазылып кетсе, мен кім болса болсын, сондай болу керек. Ал енді кейде пендеміз ғой, байқамай өйткені көбісі келіп ана мазақ келеді да, онда мазақ қанда мүшрик сенің алдына келіп бас киіммен немен келеді да, көшеге қартынан қарасаң шешіп кетеді. Ана қалай шуланбайсың енді? Ертеңіне келіп тұрады тағы да сөйтіп. Сосын да осындай бір неше түрлі қылықтар болады да, сені қалайда ашуландыру.
байқамайсың ондайды, ашаласың анаған бұнды. Осы сүкі мен өз байқадым, сәл оған бір ашалам дедім ба, ол адам келмей қалады да, я бір демеге ұсайды. Осы жағына абай болу керек. Міне, мына әйел адам қаналарында тамақ сатқыңыз бір ашуланып отырады, қолында білезік болса да болмайды ма? Болмайды. Егер әйел адам келін сені ұрысты ма, енді оған айтпен, болды бітті. Әйел адам көдегенде бір шайлаған кепкенше дейді, бірақ кейбір әйелдерде болады, өмір мысалы мен әйелімде болады, бір жерге тұрып болсын, бір ай болсын ашумен жүреді. Баяғы сонымен қолына тамақты сөйтсе, осының бәрі сонан пайда болған екен ғой. Біздің жындылығымыз, біздің бүкіл қандарымыздар ауыр бастан дау қарындасын осы тамақтан болған. Мен әйелім мысалы бір айға дейін ашудан жүре беретін да, мен өзім сол кейбір тіптен мезі болып кетіп қалатын тұғым бір жаққа. Қырып келетін тұғым да, бір жерде алмады бір жағына кетіп қалады. Сол қазір енді оны кейіннен ашуландың ба, болды тамағын ішпеймін деп, үш күнге дейін тамағын ішпеймін деп. Бірақ бір күнде кетеді ғой енді қанша дегенмен. Сондықтан бойына ашуына бойына жинап алады. Сондықтан ұрыс керіс ашуын кезде ол әйелдің қолынан шыққанда тамақ ішу болмайды. Мейлі кім болса болсын. Міне бұл заңдылық мінекей. Тамақ бірінші орында тұру керек. Сен тамақ арқылы асқазанын бүлдіруге тырса да, сен тамақ арқылы аңдайды, қай уақытта болсын, сол осы енді осы ең қиыны қазіргі бәрінен де осы тамақ. Бәрі тамақтан кетіп отыр ғой. Бәрі тамақтан кетіп отыр. Мен тамаққа тәбет. Ағаң шақырды, туысқаның шақырды, әке шешең шақырды, қонаққа дейді. Қалай тамақ ішпейсің деп көбісі содан құлап отыр. Сондықтан мен өзім әдепке не істедім, осыны шыға алмадым бұл кезде. Қазір түсініп қалды ғой, ағылды қазір айтсаң бұл кезде сол кезде ағыл кеткеннен кейін де айтып жүрдім ғой, ағыл астан кетті деп оны жаздым да, айналкенде ағылдың ұланы астан ұланы өлді деп, енді ұланы өлді оны ешкім әдейі ұлаған жоқ қой, бірақ айналып келгенде соның қасындағы әйелдері ана бәйбішесі шалбарымен жүрді, ұлды ағыл кез келген жерін тамақ іше беретін еді да. Бір ақ көңілді болса сөйтіп жүрді да, соны ұланды ішінің бәрі құрттап кетіп жатыр, құрт құсып жатыр дегенді мен естідім де оны. Оған біреулер айтқан, ой жұмыртқаға сөйтіп берген, өйтіп берген дейді, оны емес, ана нұрсұлтан бастап бәрі сол арам ас берді да, білезік жоқ деп, қалай осылай жүрді, ол күйеуіменен қойында жатады, ол әйелдің білегінде ғана ұрықтың оғы болады да тамақ қырасады ғой. Оны жаңағы тынақты қатындар болды, оған қараған жоқ, сөйтіп жүріп ағылды, солай құрыпты. Енді сол кезде ешкім сенбейтін де, анау жездесі де бәрі сен не айтып жүрсің деп. Енді қазір енді пайдасы мысалы сен сенесің, көрдің ғой басын. Осында ержан, осында қанша адамдар кешегі Айболаттың өзі өз әйелінің қолынан өз ұлан өліп қала жатады. Енді ол осы келіп отыр, енді осы жағдайда бәріміз білеміз, осы жағдай осы Назарбаев басына келсе екен, осы жағдай отырған анау діншілердің осыдан басына келсе екен деймін. Соны құдай келтіреді оны нұрмен. Сол кезде барып түсінеді да, мынау болмайды екен ғой, дәретпен ішу керек енді тамақ дегенді деген. Міне осы халық жаппай уланатын болса, мына әсіресе еркектер сонда ғана түсінеді да, сонда ғана біздің оны. Әйелдердің өзі, ол әйелдердің ішегі ұзын, олар шамалы бір әпеден болып жүреді да, біраздан кейін арамасқа ол тез үйреніп кетеді. Олар бізде уланбайды, әйелдер өлмейді, өлмейді әйелдер, ешкі сияқты да. Қыздың қырық жаны бар дейді ма? Иә, қырық жаны бар, соның әйелдер қанша неғымен әйелдер уланбайды, әйелдер өлмейді, әйелдер сол алдынан қайта семіріп жақсарып кете береді. Өйткені олар жан ғой, сезімдік, оларға қуат болады. Еркек рух, еркек уланады. Бір тазардың ба, сенің әйелдің жаның әлсіз, үнемі сенің жаның әйелден қуат алып тұру керек. Енді оның тағы енді бұрын тағы мынандай ата жолының бәріне енді бұны айта беруге болады, кезінде айтуға да болмайтын ең бір қиын жағдай мына атадан алтау, анадан төртеу төмендейді. Ертең мына әйелдік, қазір сенің әйелің қаншаның өнде әйелдік қазір жан қуат әлсіз саған береді. Сен рух еркінен өскеннен кейін ол қара, сен анау кішкентай анау ағаш енді ғана өсіп келеді, үш төрт жыл соған су бердің, оған бір ақ шелек су жетеді да екі үш күнге. Енді ол дәу тау болып өскеннен кейін сен бір шелек су, оған не болады ол? Сен оған қаншама шелек су құюың керек та. Мысалы анаған деген атымыз, енді сен төрт шелек суың, сол сияқты әйелдің судың қуаты ғой. Содан сенің әйелің саған қуат бере алмайды мінекей. Міне сен қуатпен сенің қасиетің бәрі тегін тоқтайды. Сен ана рухың өнбейді да мінекей, жапырақ бермейді. Сен ана иманды сен өндіруің керек. Біз иманды келтіреміз енді, біз әуелі біз сол иманды өзімізден өндіруіміз керек, соған байланысты келеді иман. Көбейтуші алла деген. Көрдің ба, біз өзіміздегіні өндіруіміз керек. Сондай жағдайда не, ертең ол тағы да бір сынақ саған. Енді өзің ана балдарың бар,
әйелінен оған қолаң бәрі тиіп қазір әлсіріп кеткен, әйел жағында нағаш жағынан қуатын бәрі тоқтаған енді. Ол әйелдер қазір өзі нағашының қуатын тоқтатып қойған. Бұндай жағдайда бұрын мысалы Құранда төрлеу дейтін болса, қазіргі уақытта 8-10 алу керек, ауылдың көптігінен ана ұрықты қуаттандыру үшін саған енді тағы да бір әйелді қосу керек. Бірақ енді ол әйел егерде қосаң, бірінші сенің өзің ғана әйелін қарсы шығады, бір болмай ма? Екіншіден сен ойлайсың, мен ұнағаным ана жақсы болса, тақуа болса, кәрімет болса, анау болса деп. Дұрыс, тақуа мен бір бойдау. Бірақ сенің ұнағаныңды Құдай қоспайды. Құдайдың атқанын аруақтарын таңдағанын қосады. Міне, ол сынақ. Міне, өйткені оның ар жағында не тұр? Оның артында анайыңның аруақтары тұр. Саған аруақтар көмінеді. Саған бір әйелдің мен сен жалған тұрсаң, үш жылдың болған. Егер екінші әйел болатын болса, тағы 1000 жылдық аруақтар қосылады. Солар арқылған сен бақсылықтан көбейесің, көтерілесің. Басқа жол жоқ. Өйткені өз атаңды алуың керек. Сонда сен екінші әйелдің аруақтары саған енді қосымша. Сонда ол саған жетпесін береді. Сенің тұқымыңда, сенде жоқ нәрсені ана өзің ана әйеліңнен өзіңде бар, ана әйеліңде бар. Енді тағы онды сенің әйелің екеуіңде жоқ нәрсені ана екінші әйелден келеді. Үшінші әйелден келе ме? Төртінші. Осындай ол бақсылықтың бұл да сынағы. Бұған енді саған қоғам да қарсы, оған ағайын туған да қарсы. Бұған енді қарап отырсаң, қазіргі өмірдің несі де келмейді. Жағдай. Иә, бәрі қайшыда. Ол өткен сияқты ақшаға тіреп қойдың ғой. Ақшаға тіреп сондай кеп болады. Ақша кеп тіреді. Сосын екі әйелді де асырау керек, ананы да асырау керек, сенің ол жұмысың керек қалай еді. Міне. Дүние Құдайға бұл жерде Құдайға тәуекел деген тұр. Міне менің өз басымнан өткен сынағым осы. Құдайға тәуекел. Менің Құдайға шүкір балдарым өсті, бәрінде кәсібі бар, бәрінің соның өзінде де енді бәрі қаншама ағайындар қарап отыр, қаншама енді маған деп сынақ. Мен енді отбасында басқасында солай жүре беремін да, маған сынақ түсті, мен әйелім Құраннан маған теріс деректер бастады. Яғни мен өзімше кетуім керек болды да ол. Болмайды. Сонымен мен Астанаға келдім мен. Әйтпесе кетпейтін едім да. Балдарыма айттым. Енді өзіме балдарыма тәуелдім, өзім жұмыс істемеймін. Балдарым ана мен сайтыма, неге қағазға балдарыма ақша беріп тұратын. Былай-былай жүріп тұрмын. Соның бәрі тоқтады. Ана әйел алып та тоқтатып тастады оның бәрін. Білді ғой енді, балдарға папаларына ана қуып жүр папаларым не қылды. Ақша бермін деп бір жақ кетіп қалуы мүмкін деген сияқты ғой. Сол кезде алда аруақтар көрсетті, жаңа құрбаннан құрбан деген жігітті маған сол келіп жүрген, ол жаңа аға мен сізге көмектесемін деді. Сол көмектесіп тұр енді маған. Сөйтіп сөйтіп Астанаға дейін осы сол қаражатпен қамтамасыз еткен. Мен Астанаға келіп қалдым, мына жергеннен кейін халық бар деп ерте ақпалар алып кетті. Сөйте сөйте барып мен түсіндім, бұл мынандай жағдай екен ғой деп басқа елмен көрсеткен. Оны балдарыма да айттым, сендерден мен сені енді бір тиын алмаймын. Мен өзім де. Енді бұл неге? Мен Құдайға тәуекелге қылдым. Алла тағала маған сол жеткілікті осында жүрген ашқылған жоқ. Әйтеуір осы төртінші ма бесінші ордамыз ба ауылда, соны орданың да әйтеуір ақшасын адамдар келтіріп тұр да, мына Құдайдан жалақы деген сол да. Қарасаң берекет бәрі, ешқандай аштық та жоқ, басқа да жоқ, жетіп жатыр. Өзіміз ана сайтқа да қазір енді тіптен мына шот ашып болғаннан кейін тіптен қазір артылып жатыр да, оны жинастырып жатырмын. Тағы бір жерге жұмсауым керек, кеше салып батырға әрі қарай осы кете береді осындай. Ертең көлем түрде бұл қаражат түсе бастайтын да, өгізімен біреуге өткізем, қайтем мен осыда. Оның өзінің бұғалтыры болсын, оны тіркесін, негізін ол өздері біледі. Міне осыған келіп тіреледі. Ертең бұл жағдай неге? Мына ауылдың басындағы болған сынақ бірінші тамақ еді. Ол енді сол тамақ, сол сынақ бәріне де орта. Қайтадан адам ата хауаның кезінде болған не сияқты, ол да осы нәпсі сынақ. Бәріне де осы сынақ. Оны өтесіңдер. Оны міндетті түрде өту керек. Ол ана, оның бәрі болады. Бірақ қорқуға болмайды. Қалай соны жол тауып шығу керек. Ана жең сияқты, ой, мен өтті бетті біреуден іздеп жүретін болсаң, онда сен бақсылықты керек жоқ қою керек та. Жеңіске айту керек, мынандай мінезіңменен керек жоқ. Біреуден бір жағдай көріп, біреуден көретін болсаң, сені ғана біреу себепші болғаннан кейін сен онан көрмеу керек. Алла тағала маған менде осындай жағдай болды. Осындай қаншама қиындықтардан да өткізгенде мен ешкімнен көрген жоқ. Ол менің тағдырымда сынақ дедім да. Әйелдерден қаншама осындай бір ашық бір сондай не болғанның өзінде мен оның бәрін өзімнің тағдырымнан көрдім. Яғни мен тағдырым Алла тағала осындай тағдырымда қасылықтар бар, мен соны меңгеруім керек. Өзімнен де осылай болу керек та. Біреуден көрдің ба, онда құлайсың.
бұл да қағида. Еш қандай сені бір әдейі бір қастанып қойған өзінде одан көрді, өзіңнен көрді. Бұл өзің дұрыс болса, бәрі бұл яғни мен осын мен де сөйледім. Өткені мені ұмытып қалдым ғой. Көп айтып қызмет істеп, бұны талай адамға зиян тиген шығар. Біреудің баратқан балтасын келатқан кеткен солай өмір сүрдік қой. Сондай жүрген кезде мен осындай жағым менде тіптен қазір ана біреу алдайтын болса, соған өзім қуанамын. Мен де талай талдаған шығармын деп. Мына жақсы болды деп. Осылай адам өмір сүру керек. Міне бұл енді оның ішкі өмірлер, мына бақсылықты меңгеру бұл оңай нәрсе емес. Сосын қазір ана өзіңді боқтатып соған етін үйрену керек та. Ананың несін айтып тұрған бүлін керек. Көбісі қазір қорқады, сондай жерге бармайды. Біреулер жаңа боқтап оны сөйіп жатса, соған ашуланып шығады. Қайта соған өзіңді көбірек соны боқтатып үйрету керек та. Жазу керек, сені біреу боқтасын, сені біреу кемітсін, сені осылардың бәріне күліп отыратындай болу керек та. Пайғамбарымызға келіп талайдың үстіне боқты да шашқан. Соның бәрі ашуланбадың ғой? Ашуланған жоқ. Міне осы пайғамбарымыз сүннеті болды, ашуланған жоқ. Түсінсіндірді, оған да айтқан керегі жоқ оларды. Алла тағала жазаламай ақ қойды. Иман берді. Боқты да тоқты шақ. Боқты да соны келіп тұрған талайлар неше түрлі әңгімені де айтты. А біз көрдің бе, қазір біз өзіміз соған бір шық дейміз, шың қайтамыз кішкентай болса, кәдімгі бір қатын сияқты шығып, міне етек басылық деген абай атамыз айтқан. Етек басы еркектер көптің қазір осындай біз етек басы болып кеткен осыдан құтылу керек. Енді қандай тағы өлімде жүрген сарттар бар? Қамшы туралы не? Мен барлық жерде ұстап жүре беруге бола ма вообще? Негізі қамшыны енді кейбіреулер тоқып беремін, ана машинеге неге салып жүреді, жақ ақтыққа орап мына не болады, қалтаға салатын қамшы болады оны енді. Бірақ енді жаман жерге не болады? Сосын енді мынау енді қырғызда дейді да, мына сабыда көрдің бе, ана саптың өзінде қазір мыналардың бәрі міне мына жерден тұр, ана қолды деген кезде жібермей тұру керек. Өйткені қанша дегенмен қолыңды ұстап тұрмаса қолыңнан жұлып алып кетеді. Бұрынғы біздің ұстаған қамшыларымыз бұндай болған жоқ. Бұны енді кейіннен мен 9 жылдан кейін бір тоқи бастадым ғой. Біз ана неден алдық, тоқып жүрген ішінде жібі бар, жібін алып тастайтын тұғын. Сонан кейін біз мынандай болған жоқ, қолымыздан шығып кетеді ылғи. Сосын ана көбінесе шешіліп кетеді да таратып кетеді, я болмаса қиып жіберетін тұғын. Қазір мындайдың одан құтылдық, біреу де тарқанмайды, біреу де қимайды, қайта мынандай болып тозады. Әдейі жеңілдеп өзін көрмей шығарып не осының бәріне ана өзінен өрісті алды шығарды, терді тозады қан жерде. Сосын мұны ауыстыру керек. Мына бір керемет жақсы болған, қазір қарасам көбірек пайдаландым, тозды мына жеңдей бастады. Енді бұрынғыдай әсері жоқ. Мына қамшыны енді жаңа қамшының емдері туралы жаздым ғой сайтта неде. Мынау іліп қоюға болады, не болады үйде өзіңіз жастықтың астына қоятын, ана жіберіп қоятын балдарға, сосын сондай ауруларға, ауруханаға, сөйтіп кейде ауруханаға да бергізіп жібереді. Басында 3 күн қой, соны алып кетесің деп. Осындай қамшы арқылы дем болады. Сен өзің ұстадың ба, сенің дем қамшы. Өйткені есің сіңеді оны. Ол өйткені өрісіңді, сен қамшының лағын кезде жалғыз сен өзіңді болып тұрасың өнемі. Кейде өзіңді қайта қайта неғанда арқа мұдай ешетті арағын. Өзіңді әбден ұрып-ұрып өзіңден шығарасың ғой, алып тұрасың өзің өзі. Қанша кейде 30 адамға дейін қамшылайсың, сол 40-50-ге дейін келеді. Өзің арқам ауыратынды ғой, ана өтпей жатқан кезде өзіңді қайта қайта ұрып тұрасың ғой. Қамшында сондай бір ұрған кезде, қамшы ұрған кезде де, мысалы қамшылаған кезде де қамшы өзі жүгіреді ғой. Әрине алда бұры көріп кетіп біреуі өтіп жоқ, мына сенің ұрып болып әр ненің өзі несі болады. Қамшының қамшылаған кезде адамды сайын санаға салып тұрады да. Бір ол әркімде әртүрлі қасиет. Енді бір оның бәрін бір мынандай деп жаңағы бір жүйеге бағындырып қоя алмайды. Сен ана қамшылап тұрған кезде өзің бір хулығың болу керек, ана үйретіп аласың. Иығынан бүйтіп алып келдің, сөйтіп бәрін үйретіп алдың да, сосын ана ішіндегі қалыптасады. Қазір мына оңайлықтан тұрады, солдықтан тұрады, жамбасқа келеді, соған дайын тұрады да өзі. Әбден үйретіп алған кезде бір уақыттарда оны кейін қарай алып жібересің да, анау есін танып қалады. Анау пісіріп аласың да сөйтіп, өзі бір жерге жинады, сол кезде саған көрсетіп тұрады қай жерде екен. Сол қай жерден көрсеткен оны бірден ұрға алмайды. Ананы жинап алып келіп ең соңында сөйлеп көресің да. Осындай жағдайлар болады. Мен қулықтың төрт түрі болады да, оның бәрін айта беруге болмайды да, өйткені оны қарама қарсы пайда болады. Сондықтан оны өзінің санаға салып тұрады. Бір қалай жасау, қалай ұру оны. Сосын қамшыны қарап тұрсаң, қамшы билеп тұрады.
Мен а екеуіне бардым. Сен қара, көзіңнің мәнді жерлерінде тұрған жерлерге сен қанша бір қамшыгер болсаң да оған тигізе алмайсың. Мысалы, сен құлағыңда тұрмын, сен қамшың болсаң, сен құлағыңа тең тигізе алмайсың. Ол өз тауы болады. Ана билеп тұрады. Ал иығыңнан ұрған кезде қарасаң қамшың ұшы құлағыңа тиіп тұрады. Сен ал мойнынан ұрған кезде қамшы барып көзіне барып тұрады, я мұрнына барып тиеді, я бетіне барып шығып кетеді осындай. Ана қамшы өзі билеп тұрады. Соны ана өзің қашықтығыменен, өзің несімен сол қамшымен бірге тұруың керек та сен. Ол ана жерде сен ұмытасың барысында сені. Тек зікірмен деп тұрасың, сен қамшымен деп екеуің ғана қаласың да. Ол осының жылдамдығы да басқасы деген бірте-бірте әр адамда менімді қайтады. Мен сендерден кейін білуім керек та. Мүмкін сенен басқа нәрсені салатын ажан. Мысалы, Ержанды қазір Ержаннан да біраз нәрсе шығып отыр дерек. А маған былай салды, мен былай қамшыладым деп отырады да. Мен де пайдалана қоямын соны, мынау дұрыс екен деп. Солай бір бірімізден үйреніп тұрмын да. Мен ғана білемін деген ғой, өйткені менің білгендерім тоқсады ол. Өйткені оған қарамаған сұрақтай алады да. Қайта ашып отырады, үнемі жетілдіріп отыру керек. Үнемі кәдімгі бір ауыстырып отыру керек. Сосын бұрынғы пайдаланған амалдар бар ғой, ол біраз уақытқа дейін соны қойып қою керек, оны пайдаланбау керек. Ана ұмыттау деген кезде бірге сол амалды қайтадан шығарасың. Сол кезде есінен танып қалады. Мына шығару деген өзінде де сондай бір амалдарға байланысты. Жылдамдық. Сосын енді менде енді бірақ қазір құлық бар, енді білмеймін сендерді қалай болады. Кейде алдым ба, кеше қызылордаға келіп қаншадан енді 20-30-ға ана жердегі жиналады, олардың бәрі кейде екі мезгіл кетеді бәрі асығыс. Енді екі мезгіл болғаннан кейін ол менде өз уақытым бар, сонымен қалсам 40-50-60-қа дейін көтеріп кетеді да. Күнде сен 60-қа дейін деген ол оңай нәрсе емес, өзің жығып қояды да. Мен ол кейде еңбектеп келетін дегендей болып келемін, алып астанаға жетемін. Мына сондай кезде мен енді мысалы адамның санына қараймын да өзім қуатымды үнемдеп отырамын. Мына ол да бір негізі дұрыс емес. Мысалы сені көбірек қамшы мысалы 40-50 өре тұратын болса, мен сені оны 40-50 болмай, мен 25-ке сұрып қоямын дейді. Өйткені әр ненің өзінде де сенің өрісінен беретін нәрсе бар ғой. Мен соны есептеп қоямын. Сосын көп дей алмаймын. Арасында тек бір шарын уақыттарда ғана көбірек неғып жіберемін да. Бірақ соның өзінде ұтылмайды. Өйткені ананы сақтап жүрдім, бір мезетті анаған беремін, екінші мезетті анаған беремін, сөйтіп. Мысалы бүгін есеп тұрған 5 адамға көбірек беруім керек, соны шығарып беріп деп, қалғанын сен сақтап, қалған бесеуін келесіге сөйтіп отырамын. Сөйтіп оның да есеп болмаса, есептеп қоймасаң таба алмайтын. Мысалы кейінде бұрын кезде біз білген жоқпыз, өйткені ол кезде біз өрістен бермедіген. Күніне 50-60 адам келеді, 50-60 адамды қамшылай беретінтұғыз да. Бірақ шаршамайтын біз. Сөйтсек сонда біз өрісімізден бере алмайды екенбіз да. Ана өрістен беру деген сол мына жүрегің тазаруына, махаббатқа ешкімді ішкі дүниеңде бір арандық болатын болса, сен де онда ана өрісің ештеңе бермейсің. Сен анаған дегенде жек көрініш болмауың керек та қандай болғанда. Қалай да соның ішіндегі сен ана ерексің ішіндегі ананы шығарып деген болу керек та. Сен ана адамның өзінің мінезін, қылығын, саған істеген жамандығын бәрін ұмытып көруің керек. Сенде бір ақ нәрсе бар, ана Құранға тұрдым, аманат ананы тазарту, ананы зұлымдаумен қаз. Мұнда осындай бір адам өзін өзіңді басқара білу керек. Өзіңді өзің басқару үшін сондықтан көп неге түсу керек, көбірек мына жазу, шығармашылық, осындай бәрі соған бөлдім. Құранды көп оқу керек міндетті түрде. Ата жолын жазбасын көбірек, мұнда білім керек. Сен өрісің дүниені қалындатып отырмасаң, білімнен алмасаң, тамақ қылмасаң, бәрі жан жақты болмайтын болсаң, ол тағы сосын ең тағы оның тағы сен ау еңбек ете білу керек та. Ана көбісіне істейді, ана бір шәкірттеріміз бар ма? Ой, маған ата осы не қылды, маған ештеңе істеткізбеді, ең болмаса есіктің алдында ана алып бақшаңды қазсай, соған ексей десең, жоқ, ол ата балам рұқсат бермейді. Ата емес, оған шайтаны ғой соның неғыпын. Сөйтіп сөйтті анау семіріп алып бүйттім, бәрін ол болмайды, қимылдау керек. Мен өзім қазір мысалы мәшине бар, киімдерімді тігемін, ананы істеймін, мынаны істеймін, есіктің алдында анау мынау істеймін, сосын мына қамшы үремін, қамшы үрдің өзі ауырды, қолым бәрі өліп қалады. Сондай бір қолөнермен немен айналысу керек, онсыз тағы болмайды, еңбек ету керек. Ал сендер қазір жасыңдар, сендер өз еңбектеріңмен сол мына қамшыны ұстап жүріп, өздерің бір кәсіптеріңді қоса жүргізіп отыру керек. Ал бұрын мен садақамен күн көремін деген ол болмайды. Ол маған ғана қазір рұқсат берді, өйткені онда да мен шығармашылығым бар ғой енді. Егер мен оны басқа өзім еңбек әлде қолымнан келеді, мен табыс табайтын дейтін болсам, мен ана жазба бәрі қалып қояды, ой бұзылады. Маған қазір тыныштық керек.
Сондықтан Алла тағала маған жалақысын беріп қойған. Мен садақамен жұрттың садақасымен әйтеуір орнымен жұмыс алып солай күн көруім керек. Міне бұл жағында ескеру керек. Сосын енді кәдімгі орданы тазалау білесің ғой. Көппе жермен жалғану керек, ол тек қана осындай зікірменен зікірді меңгеру керек. Сондықтан орданы жалғаусын жеті күнін зікір айту керек па? Жеті күн, сен мысалы ол саған рұқсат жоқ мысалы қазір сенде. Сен енді өз былай тұрасың, өйткені сенде ол дәреже саған келген жоқ. Ол сен әлі қамшы ұстауың керек, мен бір уақыттарда ана азанның кілтін береді. Маған азанның кілтін деп Мұхаммед пайғамбарымен кездесті. Яғни азанменен сен көкке жалғайсың. Азансыз болмайды. Сен азанмен Мұхаммедтен рұқсат беру керек. Кейін енді қазір мен кездесіп Мұхаммед пайғамбарды алдым ғой. Яғни мен үлестірушімін енді Мұхаммед пайғамбарды жалғастырып. Кейін саған бата беріп, саған не десе, сен батасын беремін, сен әрі соны жалғастырып кетесің. А жерге жалғану ол сенің намазыңмен байланысты. Ол намазың хикмет. Сондықтан ана жерде сен намазың сол зікірің ол жермен жалғану. А көкпен жалғану сол азанменен. Оның зікірімен. Осындай өзің тәрбие. Оның кейін жерде сендер орда ашатын, не қылатын болсаң, орда алматыдан бір жерден бір сондай үй тауып, оңаша сөйтіп бөлек орда алып қойсаң, сол керек. Үйден ол қиын. Өйткені үйде жас бала болса, оған қорған әлсіз болса, оған кіріп кетеді. Тамақ не деген бөлек болу керек. Осы жағын енді сендер біз қателіктің, сендер қателік жібермеулерің керек. Енді болашақ енді сөйтеміз, сендер қазір көбейетін болсаңдар, бізде бірде бір осы қазақта мынау қанша мен тұр ғой енді тағдырмен де болатын шығар, бірақ қазір көп мынау аурулар, мынау жүйке аурулары, жындыхана деген осылардың бәрін біз тазартуымызға болады да. Ашып қойып. Маған астанада жындыхана ашасың деді да тазартатын. Мына үш төрт қамшы ұстайтын адам болса, қаншама тазартуға болады да. Бірақ оған қазір сен ел билігінде басқаңда ана дәулеттілер олардың бәрін ол саған жоламайды бұны. Өйткені неге? Олардың жүректерінде жеті жоқ. Қасып тұр ғой. Жек көрісіп қояды. Өз өзін ойлайды ғой қазір. Иә, жек көрісіп қояды. Қазір қазақтың ең биік шыңғатын есімін бәрі соған мына жазушылардан, ақындардан бәрін болса жек көрісіп қойған да. Қамшы десе түнжан түктері түрпиіп тұрады да қашады. Бұл аққулардың өзі қазір жоламайды. Сондықтан бұл жерде біз өзіміз осы қалай да осыны алып шығуымыз керек. Міне аманат осы қазір. Қалай осы қамшыменен орнынан алып шығамыз, солай болса бүгін ата жолында өзі орнына келеді. Халықта небір аурулар жазыла бастайды, небір қиқметтер көрсете бастайды. Бәрі сендер менен қозғаларың керек қайта. Мен қазір енді әйтеуір біраз нәрсені салып келдім ғой, сендер үйретіп, әрі қарай сендер қозғын, мен енді мен демалысқа жіберулерің керек та айналып келгенде. Демалмаймын ғой енді әрі қарай жұмыс не қыламын, бірақ көп ауыр жұмысты сендер алуларың керек. Қазір бүкіл ауыр жұмыс маңызды болып жатыр.